Әкім Сәрінтаев, Жүсіп Қожаның 60 жасына арнау. Жүсеке құтты болсын, туған күнің құттықтау айтып отқан ғой әкімінің. Қылаптық мінезіңде болмас егер, болмай тұр айтатұғын ғой басқа міне. Ақылдай ағаныңызың ерген, бір Алла сезгені сізге берген. Бір өзің үшін толған тарихсың, ескеше жаңашаны ғой жинап білген. Тұлпарсың жылқы болсаң көздеспес, ақиық мұзбалақсың ғой жерге түспес. Ауызды қағып кетсе қисайтатын жеміс болсаң, жидек талсың ерте піспес ай. Даусың левитанның даусындай, көңілің биік ақтаудың ауасындай. Кең екен асқазан мен көңіш қарның, саққоздың жем салатын ауасындай. Тілейміз денсаушылық зор болсын деп, жүзге жету мақсатыңыз оң болсын деп. Тапшылық қайта құру заманындай, әлде де несібеңіз болсын.